Сәлем, достар, қалдарыңыз қалай? Сіздермен бүгін мен, Динара. Біздің каналға қош келдіңіздер. Біз қазір кештетіп Магнумға продукт алуға бара жатырмыз. Аяла екеуміз. Міне, Аялашка мені күтіп тұр. Сәлем. Сәлем. Айым үйде қалады бөпешкамен, иә? Иә. Бөпешкамыз ұйықтап жатыр. Иә, ол ұйықтап қалды, бесікте жатыр. Сол үшін Айым қалады үйде. Папамыз жұмысқа кеткен. Бізбен бірге болыңыздар. Жүр, кеттік, Аяла. Айым, есік жауып ал. Сағат түнгі 10 болып тұр. 10 болып тұр. Дала деген уже қараңғы болып қалған. Біз бесінші этажда тұрамыз. Бізде лифт жоқ. Бұл бес этаждық домдар болғаннан кейін бізде лифт жоқ. Сол үшін біз осылай түсеміз. Иә, Аяла, иә? Қайда барамыз? Магнумға барамыз. Қазір. Аялашка, сен аласың ба продуктыны? Сен аласың ба? Иә. Аяла алатын болады, иә? Продуктыны. Біз Магнумға жаяу барамыз. Өйткені Магнум бізге напротив тұрады. Мынау біздің дом. Ал Магнум болса, міне, мына тұр. Магнум көрініп тұр ма сіздерге? Бұл үйдің қасында. Биыл бізде Астанада қар кеш түсіп жатыр. Жылда бұндай уақытта қар болады еді. Биыл ноябрь болды, әлі қар түскен жоқ. Болса, қазір күшті болып тұр. Аяла, жаурамадың ба? Жоқ. Тоңбадың ба? Иә. Солай. Дала деген күшті, прогулка жасайтын күн болып тұр екен. Кештетіп сыртқа шықтық осылай. Барып қайтайық деп. Жүгірме. Давай алсай. Давай алайық. Давай, жүр. Отырасың ба? Сен алсай, продукт аласың. Отырасың ба? Давай лучше сен продукт алып, сен қалып тұрасың соны. Аяла отырып алды уже. Мына жаңа жылдық күшті заттар шықты. Мыналар очки, Мишта. мишкалар шықты, иә? Иә. Салфетка алып алайыншы. Қазір осы Томпи деген қалай екен, иә? Көп жерде осы рекламада жүр ғой. Мындай салфетка алам. Қол сүртетін. А, сал. Мында бізде қыздар Агуша жақсы көреді. Мындай екеуін аламын Агушаның. Ма, ұста. Давай содан екеу аламыз. И мынадан екеуін аламыз, иә? Сал арқасына. Яшкинаның печеньеларын, вафлиларын прям жақсы көремін. Сол үшін Яшкинаны, ойбай. Мына осы жақсы көремін. Осы вафлиді аламын. Ал, ма. Сал. Сосын мынаны аламын. Тоже жақсы көремін осыны. Ал, қызым. И трубочки. Мынандай. А, бұның ішіне алмай ақ қояйын. Қандай алғың келіп тұр? Мындай бақша. Мынандай нан алғым келіп тұр. Үйде сары май бар, қолдың осы. Сонымен жейміз, иә, күшті болып. И так, мында печенькалар. Пойдем. Мынандай печенька тоже жақсы көремін. Осындай печенька ұнайды маған. Аялашка мынандай бір Маша тауып алды. Аламын деп соны. Иә? 5 литрлік май алғым келіп тұр. Біз осындай үлкен қылып аламыз. Кішкентай қылып тез бітіп қалады. Сол үшін үлкен алып жатырмын. Сосын мындай Цесна. Достар, біз жаңа Магнумда видео түсіріп жүрген кезде менің телефоным зарядкасы өшіп қалды. Мынау үйге алған продуктілерді көрсетейік. Осындай бір лоток жұмыртқа алдық. 33 штук. Және мен андай 5 литр майды сразу аламын. Көп уақыт пайдалану үшін 1 литр, 2 литр деген алмаймын. Өйткені біз бауырсақ пісіреміз, ананы тез кетіп қалады. Мындай қол сүртетін салфетка. Салфетка. Софт дейді. Мындай слоеный тесто самса жасағанға. Нан. Иісі күшті. Мынандай сүт алдым. 6 проценттік мое. Мен еміземін ғой, сол үшін сүт шай жақсы көремін. Сүт шай. Иә. Мынандай творожок. Мынандай макарон біз жақсы көреміз. Майда, Цеснаның майда макароны. Мынандай не алдым? Тауық. Тауық етті, голень. Мен Сластена кукуруза. Аялан шапкасы. Мынандай йогурт алдым балаларға. Одан кейін мынандай печенье. Мен жақсы көремін осы печеньені. Агуша. Қолым жоқ. Банан. Мои любимые яшкино печенье бар. Это тоже моя. Мына печенье тоже Яшкиноның. Мынандай сок алдық. Аял алды бұны. Яппи дейді ғой. Иә. Екеуі алдық мындай. Екеуіне. Құрт мынандай. Копченый құрт. Иісі күшті. Тағы да осындай. Агуша. И мынандай сок тағы біреу. Скитлс алды. Эй, мен Завтракке мынандай Несквик алдық. Иә. Қыздарым пісіп қойса, осындай ғой. Агуша. Агуша екеу алдық. Болды ма? Иә, бітті. Осы алғанымыз осы болды бізге. Үлкен. 18 747 теңге болды. 18 747. Бұл жерде біз картошка, сәбіз, пияз алған жоқпыз, күріш, прям бәрін алдық деп айта алмаймын. Огурцы, помидор, ондайлар алмадық. Вкусовая химия. Ондай алмадық. Просто қазір балалар жегенге, шай ішкенге. Тамақ алды. Жоқ. Макарондар, жұмыртқа жоқ еді, соларды алдық. Сол, ашып қойдым да. Мен түнімен еміземін ғой кішкентайымды. Шөлдеп кетем. Балалардың бәрін ұйықтатамын да, өйстіп бір шәйнек сүт шай демдеп қоямын да, рахаттанып ішемін ғой. Жаңа Магнумнан алған наным. Өткенде ауылдан енем келген, қолдың сары майы, дәмі күшті, тұз алған. Сонымен рахаттанып шай ішіп отырмын. Мұнда бізде малинаның вареньесі, өзім жапқанмын ғой. Сол, видеоны соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Біздің каналға тіркеліп кетіңіздер, лайк басыңыздар, бізді қолдап кетіңіздер. Барлықтарыңызға қайырлы түн.